Сәлем достар. Бүгінгі сабақ 9-шы сынып оқушыларына арналады. Яғни, нақтырақ айтатын болсақ, екі айнымалысы бар теңсіздіктер тақырыбына арналатын болады. Видеоны соңына дейін көріңіздер, қызықты ақпараттармен бөлісетін боламын. Енді оқулықтарыңызда 1-70 есепті алдым, яғни көп балалардың қиналатын жері графигін салуда қиналады. Теңсіздік берілген, бұл теңсіздіктің графигін салуымыз керек. Бірінші алғашқы теңсіздігіміз бізде x квадрат қосылған y квадрат кіші немесе тең 81-ден. Сан өсінде осыны графигін салуымыз керек бұл теңсіздікті. Бұл теңсіздік не дейді? Бұл теңсіздікте x квадрат қосылған y квадрат кіші немесе тең 81-ден. Яғни бұл шеңбер екенін білеміз. Шеңбер радиусы 9-ға тең. Солай ғой? Бұндайды тесін x квадрат қосылған аралар y квадрат болса, уже сіздер білесіздер, бұл шеңбер екен. Шеңбер қандай шеңбер? Кіші немесе тең. Тұйық шеңбер. Радиусы қаншаға тең? 9-ға тең. Солай ғой? Болды. Радиусын 9-ға тең. Радиустарын тауып аласыздар. -9 плюс 9. Осыдан жүргізетін радиусы, центрі 0-ге тең, радиустары 9-ға тең, тұйық шеңбер шығады сіздерден мына жерден. Тұйық шеңбер шығады мына жерде сіздерден. Егер жай ғана кіші болса, онда сіздерде үзік-үзік ашық шеңбер шығады. Түсінікті ғой? Мына жерде тұйық шеңбер, радиус 9-ға тең, центрі 0-дегі шеңбер шығады. Есеп. Келесі есеп кішкене сәл күрделі. Бұл жерде де шеңбер, өйткені x квадрат, y квадраттарымыз бар. Енді сұрақ, мына шеңбер мен мына шеңбердің айырмашылығы неде болады деп. Қарайықшы, мына шеңберді былай жазылса. x минус 3 орнына x квадрат жазып қосылған y плюс 1 орнына y квадрат кіші 25 деген. Бұның центр 0-де орналасқан, радиусы 5-ке тең. Бұл жерде ашық шеңбер шығады. Солай ғой? Ал мына жермен мына екеуінің айырмашылығы неде графиктердің? Қарайықшы. Сызамыз сан өсінде. Y 0, 1, 2 беріліп тұр бізде. Мынаның графигін сызайық бірінші. Центрі 0-ге тең, радиусы 5-ке тең. Міне 5, міне 5, міне 5, міне 5. Осындай бір шеңбер шығады бізде. Менің енді дұрыс сызылмайды, оған мән бермеңіздер, өздеріңіз дұрыс сызып алыңыздар. Так, бұлай мынандай бір шеңбер шығады. Радиусы 5-ке тең, мынандай шеңбер шығады. Енді бізде нақты бізде берілген есеп x-ның орнында біз x минус 3-тір. Яғни x-тан қандай да бір сан азайтылатын болса, оны сан өсінде 10-ға қарай жылжисыздар. Ал егер плюс 3 болса, онда 3 сантиметр, мынау бірлігіне кесінде 1 сантиметр болса, онда 3 сантиметрге солға жылжисыздар. Бізде қазір минус тұр ғой, біз қазір 10-ға қарай 3 сантиметр жылжимыз. Ал y-та плюс болса, төменге жылжиды. Сонша сантиметр, бірлік кесіндіміз бізде 1 сантиметр болса, мына жерде 1 сантиметрге төменге түседі. Ал егер азайту 1 болса, онда 1 сантиметрге жоғарға көтеріледі деген сөз y-іміз. Содан шатаспаңыздар. Сондықтан сіздер кейін теңсіздіктің түріне қарайсыздар, уже бұлай көтеріп қоя саласыздар графикті. Түсіндіңіздер ме? Мына графикті қазір біз тура осы шеңберді аламыз да 3 сантиметрге 10-ға жылжытамыз, 1 сантиметрге төменге түсіре саламыз, болды. Біздің мына теңсіздігіміздің графигі шығады сонда. Қараймыз. 1, 2, 3. Мына жерде болады. Мына нүктеміз. Ал центріміз нешеде болады? Центрімізде 3-ке жылжиды. 1, 2, 3 центріміз мына жерде болады. Мына бізде центр болады. Ал мына нүктеміз бізде жылжиды 3-ке. 1, 2, 3 мына жерде болады. Ал енді немізші шеңберіміздің тұсы қайда болады? Мынау мына жаққа көтерілген кезде уже y-імізді 1 сантиметр түседі де, мына жерге келеді. Мына жерге келеді қазір. 1 сантиметр 6-ға түсе ме? Мына жерге келеді. Ал мынауымыз біздің тоже мына жерге келеді. 6-ға төменге түседі, 4-ке түседі. Так, мына жерге келеді. Енді шеңбер сызатын болсақ, бізде мынандай бір шеңбер шығады. Мынандай бір шеңбер шығады. Көрдіңіздер ме? Қалай ауысты? Дәл осы бірінші бастапқыдағы шеңбер сызып аласыздар да, көз алдыңызға елестетіңіздер. Соны 3 сантиметрге 10-ға жылжытасыздар, өйткені минус тұр. И y-імізде плюс тұр,
1 сантиметрге төменге түсіре қоясыздар, болды. Мына теңсіздігіміздің графигі шығады сонда. Келесі есеп оқулықтарыңыздағы 1-77-ші есеп. Теңсіздіктер берілген, графигін салып, шешімдерінің жататын жерін көрсетіңіздер деген. Яғни графигін сызуымыз керек. Біз не істейміз бірінші? Функциямызды бір жағын шығарып аламыз да, қалғандарын оң жағын көшіреміз. Оған -2y үлкен еттен -x -1. Y -2-ге бөлген кезде мына таңба қарама-қарсы ауысады. 2-ден 1 плюс x плюс 1 шығады. Солай ғой. Енді график сызайық. График сызамыз. X, Y. Не істейміз? Бізде 0. Бізде не болған? Y кіші неместен x-тан болса, ол бізде мына сызық болатын. Мына сызық. Ол бізде x-тің графигі болатын. Солай ғой. Ал бізде оған бір қосылып тұр, және 2-ге бөлініп тұр. Түсініп тұрсыздар ма? X-қа бір қосылып тұр, ол бірге қосылғаннан кейін ол бір еліге көтеріледі деген сөз жоғарыға, және 2-ге бөлініп тұр. Бір еліміз мысалы бір болса, мына жерде ол мына жерге дейін көтеріледі де, мына жеріміз 0,5 болса, минус мына жеріміз 0, ол соған қайтадан түседі. 2-ге бөлініп тұр ғой өйткені. Сондықтан біздің графигіміз былай болады. Мына жер болады. Мына жер болады сонда. Яғни бірге көтерілді, қайтадан сол бірдің жартысына түседі, өйткені 2-ге бөлініп тұр. Графигіміз мынау болады. Бұл бізде x плюс 1 бөлінген 2 деген график. Шешімдері қайда жатады? X-іміз кіші немесе тең болып тұрғандықтан, шешімдері осы графиктің төменгі жағында жататын болады. Келесі үшінші есебімізді дәл солай y-іміз тауып алайық. Мына жерден y кіші минус модуль x қосылған 1. Солай ғой. Енді y үлкен 2-ден 1 модуль x қосылған 1. Енді қараймыз. Модуль x-ның өзі ғана болатын болса, оның графигі мынау болатын еді. Бас нүкте арқылы өтетін еді. Мынау болатын еді. Модуль x-тікі жалғыз өзі болсын. Ал бізде модуль x-ке бір қосылып тұр, және 2-ге бөлініп тұр. Яғни ол деп тұрғанымыз не деген сөз? Мына жерде қазір 0 қоятын болсақ, сізде 1 болады, 1-де 2-ге бөлсе 0,5. Мысалы, мына жер 1 болатын болса, мына жерде 0,5. Мынауымыз бізде мына жерге қазір көтеріледі. Вот. И бөлінген 2 кішкене узкий қалады. Мысалы, ашық болатын болса, 2-ге бөлінетін болса, кішкене узкий болады. Бұлай болады. Бұлай кетеді. Түсіндіңіздер ме? Шешімі мына аралықта жатады. Мына аралықта жатады. Y шешімдері. Неге y-іміз үлкен болып тұр мына жерде? Мына таңбаға қарайсыздар. Егер бұл кіші болса, онда төменгі жағын аласыздар, ал мына жерде үлкен таңба тұрғандықтан, үлкен деп тұрмыз, ол үшін аласыздар, яғни жоғары жақтарын аласыздар. Келесі есеп 1-81-ші есеп. Сіздер енді қорқасыздар, модуль x-тің сыртында модуль тұрып қалса, сіздерге бойларыңызды қорқыныш үрей алады. Солай ғой? Қорқатын түгі де жоқ. Сіздер теңсіздік берген графигін сал дейма, x-қа мән бересіздер, сәйкес y-дің мәнін тауып, нүктелер тауып алсаңыздар болды. Ең басты мақсат нүктелер дұрыс таңдау. Қиылысу нүктелерін дұрыс табу керек біз. Қараңыздар. Қараңыздар. 0 беріңіздер, бірінші y-ді 0 қоятын болсақ, бізде y-іміз үлкен неместен 6-дан болады. Сонда бізде 2, 3, 4, 5, 6. Мына жерде болады. Нүктеміз. Енді қараймыз, мына жерде, яғни бізде қазір x квадрат болғандықтан, мына жерде квадрат, яғни парабола шығады бұл жерде. Қалай сызсақта парабола шығу керек? Қандай парабола шығады? Оны қазір салу барысында көретін боламыз. 6 болады. 1-ді беретін болсаңыз не болады? 7 азайтылған 5, 2 болады. Солай ғой? 1-ді беретін болса, 1-де 2 болады. Минус 1-ді беретін болсаңыздар да 2 болады. Неге? Өйткені x-іміз бізде модульде, екінші x-іміз квадратта. 1-де мән болады. 2-ні беретін болсаңыздар не болады? 10, мына жерде 4, 6, 10, 0 болады. 2-ні өзінде жатады. Минус 2 берсеңіздер де мән өзгермейді. Неге? X квадрат, x-іміз квадратта, екінші x-іміз модульде, яғни 10 ғана мән қабылдайды. 3 беретін болсақ үшін. 3 беретін болсақ та 0 болады. Солай ма? Минус 3 беретін болсақ та 0 болады. Неге?
15, мына жерде 9 қосылған 6 15 болады, 0 болады. А 2,5-ті қоятын болсақ, мына жерге 2,5 қойып есептейтін болсаңыз, сіздерде 0,25 шығады. Мына жерде 0,25 болса, мына жерде болады нүкте. Мына жерде болады қиылысу нүктесі. Ал 4-ті беретін болсақ, не болады? 16 минус 20, 6 неше болады? 2 болады. Солай ма? Мына жерде болады. 2 береді. 2-ні береді. Енді сіз айтып қосты. Мынандай парабола шығады, қараймыз. Мынандай парабола шығады. Бұлай кете береді ол енді. Бұлай кете береді. Мына жақтан да дәл сондай парабола шығады. Яғни бірақ зеркально дейді ғой, зеркально параболалар шығады. Екі өркешік сияқты. Көріп тұрсыздар ма? Бірақ мына жер уже арғада кете алмайды. Мына жер уже 0 нүктесі деген сөз ғой. Бұл осы жерде қиылысады осы сан осымен. Ал екеуі мына жақ шексіз кете береді арғада. Осындай парабола шығады. Бұл неге зеркально? Модульде тұрғандықтан. Түсінікті ма? Бұл модульде, бұл квадратта тұр. Тек қана 10 ғана мән қабылданып тұрғандықтан, осыны тек бұлай тұрғанда бұлай көшіре салады ғой, болды.